Вот сейчас, на данный момент, мы делаем лица, готовим к покраске лица. Облысты Куршақ театры жаңа маусымға тыңғылықты дайындалуда. Қазір қара шаңырақтың әр өндіріс цехында қызу жұмыс, он саусағынан балтамған мына жандар сахналық мүсіндер әзірлеп жатыр. Шеберлерге аса жауапты міндет жүктелген. Ал келесі бөлмеде тігіншілер тер төгуде. Жеті рет өлшеп, бір рет кесер мамандар актерлердің киімдері мен өзге де дүниелерге жауапты. Облыстық Куршақ театры биылғы маусымды қазанның 18 күні бастағалы отыр. Ағымдағы жыл өнер ұжымы үшін ерекше деуге толық негізі бар. Өйткені сахна саңлақтары 35-ші маусымды бастайды. Шымылдығышылар кеште жапон драматургі Дзюндзи Киноаситаның пьесасы сахналанатын болады. Ол ресейлі қоюшы режиссердің көмегімен әзірленді. Сапар, ты молодец вообще. Я тебя всегда всю жизнь хвалю. Но даже здесь, в этом прогоне сейчас, ты спасовал. Ты не требовал от нее вот это. Нет, я поеду. Ресейлік режиссердің аты жөні Борис Ходырев. Саланың жілігін шағып, майын ішкен маман Петропавлға жиі ат ізін салып тұрады. Ағымдағы жылдың ақпан айында ерекше ұсыныспен келіпті. Оны театр ұжымы мақұлдап, әзірлікті бастаған. Қазанда кішкентай көрермендерге үйреншікті комедия емес, Благодарный журавль атты трагедия ұсынылмақ. Мұндай шешімді білікті режиссер бекерден бекер қабылдамаған. Оны қоғамдағы жайттар қатты алаңдатады. Өнер иесінің көздегені кемшіліктерді балаларға көрсету, олардың бойында қарама-қайшы пікір қалыптастыру. Как жанр театре кукол очень редкий. Трагедия. Мұндай жанр Куршақ театрларында өте сирек таңдалады. Жеке пікірім, бізге трагедия көп нәрсені ұғындырады. Қойылымда көтерілетін мәселе қазір көп жерде бар. Біз ақша деп қатты өзгердік. Адамдар басқа бағытқа кетіп бара жатыр. Жақсы істер мен қамқорлық ұмыт қалғандай көрінеді. Міне, осыны балаларға көрсеткім келеді. Олар осы күннен ақ пен қараны білуі тиіс. Зачем мне дом, где жемчуг дорогой рассыпан всю? Айта кету керек, бұл актриса Айгүл Хасенованың Куршақ театрында еңбек етіп жүргеніне 25 жыл болады. Өнер иесіне әріптестері ерекше құрмет көрсетуді шешіпті. Алдағы маусым ашары қойылым мәдениет саласының үздігі төсбелгісінің егеріне арналмақ. Биылғы маусымда 5 қойылым қойылмақ. Соның бірі осы Борис Петрович Ходыровтың режиссерлігімен сахналанып жатқан қойылым. Одан кейін жаңа жылдық ертеңгілігіміз. Сосын Аладдин қойылымы, режиссері Ресей Федерациясына арнай шақыртумен келе жатыр. Сонымен қатар тағы да басқа қойылымдар алда көрермендеріміз қуантады деген ойдамыз. Облысты Куршақ театры жаңа маусымда еліміздің өзге өңірлеріне немесе көрші елдерге баруда жоспарлап отырған жоқ. Актерлер қазаннан бастап аудандарды аралайды. Онда жас көрермендерге тоқта қауіп спектакль ұсынылмақ. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МТРК.